Маңғыстаулық екі боксшы Шоқыр Бөлтегұлын еске алуға арналған турнирдің жеңімпаз атанды. 14-ші халықаралық турнирде 7 мемлекеттен келген 130-дан астам боксшы 5 күн бойы медальдарды сарапқа салды. Ақтығысында Қазақстан, Өзбекстан, Тайланд елінің өкілдері өнер көрсетті. Турнирде ең жеңіл салмақта Нұрсұлтан қаласының боксшысы Санжар Тәшкенбай чемпион атанды. Жарысқа көп болды қатыспағалы. Енді мынау қазір жарысты алғаш көрді, жақсы өткізді. Жақсы деңгейде мен қазір Аллаға шүкір, иншалла. Бірінші бойым Атыраудыкі, екінші бойым Өскемендікі болды. Жақсы балдар. Финалға қарсыласым, мықты қарсылас, одан алдында кездескенбіз. Қарқымы жақсы. Жақсы соперник. Ал 51 келіде маңғыстаулық Қуаныш Дүйсенбай жеңімпаз атанды. Ол алтынды өзбекстандық боксшымен бірге сарапқа салды, бірақ бәсеке соңына жетпеді. Бірінші раундтың соңында өзбек боксшысы жарақат алып, жарысты жалғастыра алмады. Осылайша бұл салмақтың алтыны Маңғыстауда қалды. Жарыс жақсы болып отыр. Жарыс Шоқыр Бөлтегұл атамыздың жарысы 5 күндікке жақсы созылды. Мен осы финалға дейін финалды жекпе-жекке 4 бой өткіздім. Бірінші бойым ақтөбелік боксшымен, екінші бойым өзбекстандық, үшінші бойым алматылық және осы финалдық жекпе-жегім тағы өзбекстандық боксшымен болды. Барлығы да өте жақсы қарсыластар, барлығы дайындалып келген. Жақсы болды жалпы. Сондай-ақ 60 келіде маңғыстаулық Берік Жидебаев қарағандылық Талғат Сырымбетовтен басым түсіп, турнир жеңімпаз атанса, 80 келіде тағы бір маңғыстаулық боксшы Арман Нұрасылы финалда өнер көрсетіп, күміс медальға ие болды. Ал 67 килограммда облыс намысын қорғаған Санатәлі Төлтаев турнирдің қола жүлдегері атанды. Ақсындар Табылды, Ролан Аметұлы, жаңалықтар.